Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова Жамбыл облысына жұмыс сапары барысында облыс активімен кеңес өткізді. Шараға аймақ басшысы Нұржан Нұржігітов, облыстық мәслихаттың өкілдері, басқарма басшылары сондай-ақ аудан әкімдері онлайн режимде қатысты. Толырақ тілші материалында. Министр өз сөзінде облыстың еңбек нарығында болып жатқан өзгерістерді атап өтті. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, облыста жұмыс істейтіндер саны 1,2 мың адамға өссе, өзін-өз жұмыспен қамтығандар саны 2,3 мың адамға азайған. Жұмыссыздық деңгейі 5,1% болса, оның ішінде жастар 3,1% құрады. Министр еңбек нарығындағы алдағы өзгерістерге және жастарды жұмыспен қамту мәселесіне ерекше назар аударды. Балалардың мүлікелі өзгері, оған үш көшілердің өзгері көте жақсы мәселе бұл. Қазірді бүгінгі таңтақ жастарға қосымша 1 миллион жастар келеді өлді. Одан кейін тағы 1 миллион, одан кейін тағы жөнің 2030 жылғары бізде 3 миллион жастар жүргенге тағыны келеді бұл. Ал енді олар жұмыстан қалды мәселесі бүгін ең негізгі мәселе еді, бәріміз қамтар орындасын көрді. Ондағы негізгі мәселеде жастың жегенде мына структурасын қарайтын болсақ, батыс қазақстан азаматтарының көпшілігі жастар. Тамара Босынбек қыза бірінші жартыжылдықтың қорытындысы бойынша Жамбыл облысында 27183-тен астам адам жұмысқа орналасқанын атап өтті. Бұл ретте облыс республикалық жобалар аясында еңбекке тарту көрсеткіші төмен. Сарысу ауданында 9 адам ғана жұмыспен қамтылса, облыс бойынша олардың жалпы саны небәрі 1003-ті құрайды. Егер де осынша азаматтар жұмысқа тұрғызылып, олардың зейнетақы жарнасы төленіп тұрған болатын болса, онда оның жұмысқа тұрғызылып деп есептелінеді. Ал егер де зейнетақы жарнасы жоқ болатын болса, онда ғұмырдан компенсациялар алынбайды. Сіздерге бұл жаңағы жұмыс орындары бар деп есептелінбейді. Бұлардың бәрі қазір электронды биржада тұр. Мен қараңыздар, сол 27183-тен 48% ғана қазір зейнетақы жарнаны төлеп отыр. Сонда сіздердің 52%-ыңыз Жиын соңында министр жергілікті атқарушы билік өкілдерін екі қолға бір күрек таппай жүргендерді жұмыспен қамтуға көңіл бөлуге шақырды. Мағжан Орынбасар, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жақаш, 77 News.